Ақшта білікті иммигранттардың аз екендігі туралы Bloomberg басылымы жазыпты. Facebook, Google, Intel мен Cisco Systems Ақшқа H1B визасымен келетін техникалық мамандарды көбейтуге мүдделілік танытып отыр. Мұндай виза белгілі бір кәсіпті игерген маман иелеріне ғана беріледі. Биылғы жылы H1B визасын беру туралы 85 мың өтінішті қараған федералды үкімет жыл аяқталмай жатып шектеулі лимитті тауысып тастады. Мұндай шектеудің кесірінен ауыл шаруашылығы саласындағы компаниялар зардап шегіп отыр. Келімсектерге қатысты шаралар күшейтілгендіктен жұмыс қолы жетіспей егін даласына уақытылы орақ түспейтінін айтқан диқандар билікке мұңын шағуда. Ақпараттық технологиялар саласының өкілдері де үнсіз қалмады. Олар америкалық жоғары оқу орындары дайындайтын математиктер мен инженерлердің саны жеткіліксіз болғандықтан жыл сайын нарықта пайда болатын 120 мың бос жұмыс орнын білікті мамандармен қамти алар емес, деп жазады автор. Бұл фирмалар болашақтағы халықаралық бәсекелестік қатал болған жағдайда өздерінің жоғары санатты мамандар тапшылығына да тап болатынынан қауіптенуде. 2013 жылы иммиграциялық реформа туралы қабылданған заңға сай H1B визасын 85 мыңнан 180 мыңға дейін арттыру жоспарланған. Дегенмен заңсыз мигранттарға азаматтық берудің жолдарын кеңінен қарастырған сенаттың заң жобасы өкілдер палатасындағы республикашылдардың көңілінен шықпады. Солтүстік Кореяның қашан құрдымға кететіні туралы жапондық дипломат басылымы жазыпты. Солтүстік Кореядағы жағдай Шошенкадан қашу фильміне өте ұқсас. Тарқатып айтар болсақ, Ким Чен Ын түрме бастығы, билікті қолдаушылар, күзетшілер, ал қарапайым адамдар бас еркіндігі мен құқынан айырылған сыртқы әлемнен оқшау қалған тұтқындар. Бұл ретте сөз бостандығы түгілі ел ішіндегі еркін қозғалыс туралы айту мүмкін емес, деп жазады автор. Бірақ солтүстік кореялықтардың басым бөлігі Корей Халық Демократиялық Республикасын 4000 жылдан бері өзінің отаны санайды. Шынтуайтына келгенде түрмеге бергісіз түрлі тыйым шектеулер алынып тасталған жағдайда корейлердің көбісі өздерінің елдерін тастап шығудан да тайынбас еді. Сыртқы әлем елдері Солтүстік Кореяның билігіне бетбұрыс жасап, халықаралық қауымдастықтың толық мүшесі болуды ұсынды. Егер бұл ұсыныстан бас тартқан жағдайда, онда Солтүстік Корея шеттетіледі, әрі ел билігіне жаңа санкцияларға дайын болуы керектігі ескертілді. Бірақ бұл қадамды дұрыс деп айтуға болмайды, деп жазады мақала авторы. Бұл ретте алынар шаралар тікелей ел билігіне қатысты болуы керек, өйткені соңғы 60 жыл бойы санкциялардың әсері елеулі болған емес. Швеция Ассанжды экстрадициялай ма? Бұл сауалдың жауабын Слейттен оқи аласыздар. Эквадор елшілігінде 2 жыл бойы швед билігінен бой тасалап жүрген Ассанж 18 тамыз күні өзінің дипломатиялық баспанасын тастап шығатыны туралы мәлімдеді. Ақпарат еркіндігі үшін күрескен австралиялық қайраткердің бұл шешімі өзгелер үшін жұмбақ болып қалды. Ассанж бен Эквадордың сыртқы істер министрі Рикардо Патиноның мәлімдемесін қорытсақ, белсендінің ұзаққа бармайтынын білуге болады. Ол көп ұзамай швед прокуратурасы тергеуге алынуы мүмкін. Өйткені 2010 жылы бір әйелді зорлап, тағы біріне қоқан-лоқы жасағаны үшін оның үстінен арыз түскен болатын, деп еске салады Слейт. Дегенмен Ассанжға қарсы ресми айып әлі күнге тағылмаса да, оны тергеуге әкелу үшін тұтқынға алу туралы ордерге қол қойылыпты. Ал бұдан кейін Швеция оны ақшқа экстрадициялай ма? Бірақ журналист бұл жорамалды жоққа шығарады. Себебі Швеция мен ақш арасында саяси қылмыс үшін айыпталған тұлғаларды беруге тыйым салынған. Сондықтан Ассанжды экстрадициялау туралы Швецияның жоғары сотының шешімі негізінен америкалық тарап дайындаған айыптауларға сүйене отырып қабылданбақ. Мұндай жағдайда Ассанж алысқа ұзай алмайды, деп аяқтайды мақала авторы. Дислексияның пайдасы немесе әріп танымағандықтан жүргізіп оқи алмайтындардың жаңа бір қыры туралы Scientific American жазады. Висконсиндегі университеттің психологтары жүргізген зерттеуде график суретшісі Маурец Корнелис Эшердің әйгілі гравюралары пайдаланылыпты. Эшер бейнелеген гравюралар геометриялық құрылымымен ерекшеленеді. Бұл кескіндерді психологтар қисынсыз мүсіндер деп атапты. Университет ғалымдары тәжірибеге қатысқан адамдарды осындай қисынсыз мүсіндерді бір-бірінен ажырату сұрапты. Бірақ бұл өтінішті екінің бірі орындай алмаған. Кейін тексере келгенде тапсырманы мүлтіксіз орындаған адамдардың жүргізіп оқи алмайтыны анықталды. Осылайша ғалымдар дислексия дерт емес, адамның көру қабілетіндегі ерекшелігіне байланысты деген тұжырымға келді. Ал бұл ерекшелігін олар ғылым саласымен қатар техника, жобалау және математика бойынша кеңінен қолдана алады. Әзірге ғалымдар зерттеуінің нәтижесі осындай ұйғарыммен аяқталыпты.